Орал қаласында биыл жол жөндеушілер 16 көшені жаңартатын болды. Мұнда көп жылдардан бері халықтың ат көлігін аздырып, жүйкесін тоздырған жол мәселесі шешімін табуда. Салаға соңғы 2 жылда 8 миллиард теңгеге жуық қаржы құйылып, қаладағы қатты жабынды көшелердің саны артқан. Бұл қала мен Пастетный ауылын байланыстыратын күре жол. Оны жөндеуге 557 миллион теңге бөлінген. Қазір мұнда ерсіл-қарсылы ағылған ауыр техника мен жұмысшылардан көз сүрінеді. Ауысымына 1000 тонна асфальт төселіп, 400 метр жол жасалады. Жобаға сай мердігер жолмен бірге Жайық өзенінен өтетін көпірді де жөндеуден өткізуде. Ведутся работы по вскрытию деформационных швов. Қазір көпірдегі деформациялық жіктерді ашып ретіне келтірудеміз. Барлығы 9 жік болса, соның 5-уін жаңартамыз. Мұндай жұмыстарды жүргізуге біздің мамандардың білім-білігі молынан жетеді. Сонымен бірге көпір үстіндегі ескі бетонды аршып алып, жаңасын төсейміз. Шаһарда ұзақ жылдар бойы ұмыт қалған көшелерде қалпына келтірілуде. Кейін олар арқылы қоғамдық көлік қатынасын қамтамасыз ету көзделген. Мұның өзі басты көшелердегі көлік нөпірін азайтуға бағытталып отыр. Онымен қоса жаяу жолдар да төселіп, арықтар аршылуда. Әйтсе де шағын көшелерді жөндеудің өз қиындықтары бар. Осы көше бойынша, жаңа Ескалиев көшесі бойынша коммуникация жаңа ток жүріп жатыр, нелер жаңа судың магистральдары бар. Сол себептен үлкен техниканы жүргізе алмаймыз. Сонымен қатар мына үлкен ескі ғимараттар бар. 16 көшенің 13-інде жөндеу жұмыстары биыл бітпекші. Осы орайда жолдың сапасы қатаң қадағаланады. Бүгін төселіп, ертең тесіліп жатуына жол бермейміз дейді мамандар. Жақын күндері Оралдың бас көшесі Достық даңғылында құрылыс жұмыстары басталады. Жолшылар қала күретамырының 3,5 шақырымын жөндеуден өткізбекші. Қазіргі таңда мердігер кәсіпорында анықтау жұмыстары жүруде. Жақсы жолдың ұзыны жақсы демекші, қалада биыл 25 шақырым тақтайдай тегіс жол пайдалануға бермекші. Рауан Дәли, Қайырбек Ерболатұлы, Ұлттық арна, Орал.